Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'tın mirimin biz dağı da osu berekeli İslam'dağı 4 ereje kitabın okudu jäne onumen tanısudı jalgastıramız. Sonumen ötken sabahta biz автордын келтирген биринчи эрежесин зерттеп өткөн болатынбыз жана анын жалпы мааниси пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламнын кезиндеги мушриктер Аллахты Раббы, жаратушы, барлык нерсенин ийеси, ризык беруучи, бүкүл болмушту башкаруучу экендигин мойындайтыны Bırak bu olarda musulman yetpegendigi, jene İslam'a kırgızbegendigi, jene sonduktan da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olarda İslam'a şağırıp, olar men küreskendigi jaylı bolatın. Äri biz ötken sabağımızda bul, bugünkü günü özlerin musulmanmız dep jarayalap jatkan, bırak köp kudayşılıkta jaktaytın adamdardın birinci kamalı ekendigin aytkan bolatımız. Және автордың сол қамалды бұзатын дәлелдерді келтірген болатынбыз. Ал бүгін біз автор Аллах оны рахымына бөлесін келтірген екінші ережемен танысатын боламыз. Аль-қаидату ат-тания аннахум якулуна ма дауннахум ва таваджахна илейхим илля литталабил қурбати ваш-шафаати. Олар былай дейді. Біз оларға Yani putlarga bizde Allah'a jahındatuğun jene onun alında bizge şapağatçı boluğun surap jalbarınamız jene jübünemiz. Faddalilul qurbati qawluhu ta'ala vallazina ittakhadhu min dunihi awliya amma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa inna Allaha yahkumu baynahum fima hum fihi yahtalifun inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar Көп құдайшыл мүшриктердің Аллаһқа жақындау мақсатымен дұға жасайтын Алла Тағаланың мына сөздері дәлелдейді. Сондай Аллаһтан өзгені өздеріне көмекші еткендер біз бұларға Аллаһқа жақындатсын деп қана табынамыз дейді. Күдіксіз олардың араларындағы таласқан нәрселеріне Аллаһ үкім береді. Расында Аллаһ өтірікші, кәпір болғандарды тура жолға салмайды. Әз-Зумар сүресі 3-ші аят. وَالدَّلِيلُ الشَّفَاعَةِ قَوْلُهُ تَعَالَى وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ قُلْ أَتُنَبِّئُونَ اللَّهَ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ Шапағат алу мақсатымен жасалатын дұғаға Аллах тағаланың мына сөздері нұсқайды. Олар, яғни мүшриктер, Аллахтан басқа өздеріне зиян да, пайда бермейтіндерге құлшылық етіп, бұлар біздің Аллах алдындағы шапағатшыларымыз дейді. Юнус сүресі 18-ші аят. Содан кейін автор «Ваш-шафа'ату шафа'атани» «Шафа'атун манфия» وَشَفَاعَةٌ مُثْبَتَ деп шапағаттың екі түрі болады. Шариғатпен қайтарылатын шапағат және шариғатпен бекітілген шапағат дейді. Әрі қарай автор шариғатпен қайтарылатын шапағат فَشَفَاعَةُ الْمَنْفِيَةُ مَا كَانَتْ تُطْلَبُ مِنْ غَيْرِ اللَّهِ فِيمَا لَا يَقْدِرُ عَلَيْهِ إِلَّا اللَّهِ дейді. Шариғатпен қайтарылатын шапағат Аллахтан басқаға сұралатын шапағат. Ал оны тек Аллах қана сыйлауға беруге қабілетті. Содан кейін автор бұған дәлел ретінде Аллах тағаланың мына сөздерін келтіреді. «Я айюха ләзіна аману». أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة
وَالْكَافِرُونَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Әй иман келтіргендер, сендерге берген несібемізден саудаласуда, жақсы көруде, шапағатта болмайтын бір күннің келуінен бұрын Аллах жолында жұмсаңдар. Ал кәпірлер, олар залымдар. Әл-Бақара сүресі 254-ші аят. وَالشَّفَاعَةُ الْمُثْبَتَ هِيَ الَّتِي تُطْلَبُ مِنَ اللّٰهِ وَالشَّافِعُ مُكَرَّمٌ بِالشَّفَاعَةِ وَالْمَشْفُوعُ لَهُ مَنْ رَضِيَ اللّٰهُ قَوْلَهُ وَعَمَلَهُ بَعْدَ الْإِذْنِ كَمَا قَالَ تَعَالَى مَنْ ذَا الَّذِي يَشْفَعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ дейді. Ал Аллах рұқсат еткен, яғни шариғат пен бекітілген шапағат, ол Аллахтан сұралатын шапағат. Әрі шапағат жасаушы Аллах тарапынан игілікке бөленген болып табылады да, ал шапағаттың өзі Аллах сөздерімен амалдарына разы болған адамдарға жасалады. Және шапағат ету тек Аллах рұқсат бергеннен кейін ғана мүмкін болады. Бұл жөнде Аллах тағала «Мән дәлләзі ешфау айндаху илля бі ізне» оның алдында оның рұқсатынсыз кім шапағат етеді дейді. Әл-Бақара сүресі 255-ші аят. Автордың келтірген осы екінші ережесіне Шейх Хайсам Сархан түсіндірме жасап былай дейді. Бұл көп құдайшылдардың екінші қамалы. Өзін мұсылман деп атап, Аллахтың раббылықтағы бір құдайшылығын мойындап, бірақ осы орайда көп құдайшылыққа шақыратын адамдардың бірінші қамалы жоғарыда аталған дәлелдермен бұзылған болатын. Ал енді екінші қамал тұрған кезде олар өздерінің Аллахқа құлшылық етуінде серік қоспайтынын айтады. Яғни олар тек қана Аллахқа құлшылық етеміз дейді. Ал әлгі әулиелерге немесе әруақтарға, олар өздері соларға дұға етіп жалбарынып атқан, қолдасын, көмектессін, шапағатшы болсын деп жалбарынып жатқан әулиелерге және басқаларға олар құлшылық етпейміз дейді. Олар біз оларды Аллах пен өзіміздің арамызда дәнекер етеміз. Әрі бұлар шапағатшылар ғана, өздерінің Аллахтың алдындағы дәнекері мен шапағатшылары ғана деп атайды. Олар Аллахқа серік қосады. Өйткені Аллах пен өздерінің арасында әлде біреуді дәнекер болуды сұрап серік қосады. Әрі осыны олар Аллахқа жақындау деп айтады. Міне дәл осыны пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассалам құрайштық көп құдайшылдарда айтатын. Олар біз өзіміздің құдайларымызға дұға етеміз. Біз оларға дұға етуіміздің себебі тек олар арқылы Аллахқа жақындау ғана. Әрі тек олар біз үшін Аллахтың алдында шапағатшы болу үшін ғана біз оларға дұға етеміз. Бұл туралы Құранда сондай Аллахтан өзгені өздеріне көмекші еткендер, біз бұларға Аллахқа жақындатсын деп қана табынамыз дейді. Зүмәр сүресінің 3-ші аятында. Аса жоғары, аса пәк Аллах бұндай адамдарды өтірікшілер және кәпірлер деп атайды. Аллахтан басқа құдайларға құлшылық ететін көп құдайшыл мүшриктер де, олар осының барлығын, осы құдайлары олар үшін Аллахтың алдында дәнекер және шапағатшы болсын деп істейтінін айтатын. Олардың шын мәнісінде осылай деп айтатынына Аллах тағаланың мына сөздері: «Ваябудуна мин дуниллахи ма ла йадурруһум ва ла йанфаухум ва йақулуна хаулаи шуфааууна индаллах».
Олар Аллаһтан басқа өздеріне зиян да, пайда да бермейтіндерге құлшылық қылып, бұлар біздің Аллаһ алдындағы шапағатшыларымыз дейді. Юнус сүресі 18-ші аят. Дәл тура сол сөздерді, яғни көп құдайшылдар пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның кезіндегі айтқан сөздерді бұлар да айтады. Міне осы сөздер үшін Аллах Тағала оларды кәпір деді. Әрі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям оларды кәпір деп санайтын және олармен соғысатын. Сондықтан да Аллахқа жақындаудың жолын, немесе Аллахтың алдында шапағатшы болудың жолын Аллахтан басқа әлде біреуден іздейтін адам, ол көп құдайшыл болады. Ол кәпір болады. Бұндай адамды ескерту керек. Және оған Құрандағы Зумар сүресінің 3-ші аятын, Юнус сүресінің 18-ші аятын дәлел ретінде келтіру керек. Біз осыдан жоғарғы сабақтарымызда, осыдан алдыңғы сабақтарымызда шапағаттың екі түрі болатынын айтқан болатынбыз. Яғни Аш-шафаату әл-манфия ва-шафаату әл-мусбата. Яғни қайтарылған шапағат пен және шариғат тарапынан бекітілген шапағат. Қайтарылған шапағат ол көп құдайшылық болып табылады. Және оны Аллах Тағала теріске шығарады. Аллах Тағала يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيها ولا خلة ولا شفاعة ديدا. أي إيمان келтіргендер, сендерге берген несібемізден саудаласу да, жақсы көру де, шапағат та болмайтын бір күннің келуінен бұрын Аллах жолында жұмсаңдар. Ал кәпірлер олар залымдар дейді Бақара сүресінің 254-ші аятында. Біреу айтуы мүмкін, бұл аятта шапағат болмайды деп айтылып жатыр ғой, ал пайғамбардың шапағаты ше деп сұрақ қоюы мүмкін. Біз оған бұл аятта пайғамбардың шапағаты туралы айтып тұрған жоқ. Бұл аятта көп құдайшылдар өздерінің жүректерін және өздерін байлап қойған шапағат туралы айтып жатыр. Қиямет күні олар сенетін, яғни көп құдайшылдардың көп құдайшылық шапағаты болмайды. Әрі олардың үміт етіп жатқан нәрсесінің барлығы заяға кетеді. Ал бекітілген шапағат бұл тек Аллаһтан ғана, аса жоғары Раббымыздан ғана сұралатын шапағат, пайғамбардан емес. Яғни бұл шапағаттың түрінде Аллаһтан уа Аллаһ. Біз үшін Мұхаммад саллаллаху алейхи ва салламды қиямет күні біз үшін шапағатшы ет деп сұралады. Автор содан кейін Аллаһ Тағала не себептен пайғамбарға немесе мүминдерге осылайша шапағат жасауға рұқсат береді деп сұрақ қояды. Аллах Тағала осы шапағатшыларға мұқтаж ба? Әрине жоқ. Бұл Аллах тарапынан соларға, яғни пайғамбарлар мен мүминдерге берілетін артықшылық, құрмет. Олардың басқалардың алдында жоғары мәртебесін көрсету үшін. Міне осы Аллаһтың салиқалы құлдары, пайғамбарлар, періштелер, әулиелер, салиқалы адамдар осы ұлы мәртебеге ие болғандарын көрсету үшін. Әрі осындай шапағаттың екінші мақсаты Аллаһ Тағала сол өзінің құлдарын шапағатсыз-ақ кешір жіберуі мүмкін. Бұл кімдерге шапағат жасалатын болса, соларды кешіру. Өйткені оларға берілетін кешірім де оларға берілетін сый құрмет болып табылады. Әрі бұл
Аллахтын рухсат бергеннен кийин гана ары Аллах тагала кимге шапагат жасалса, соган разы болуу шарты менен гана жана ким шапагат жасаса, сону менен разы болуу шарты менен гана жасалады. Сону менен экинчи эреженин кыскача мен мағынасы көп құдайшыл мүшриктер пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның кезінде өздерінің путтарына олар өздерін Аллахқа жақындатулары үшін және шапағатшы болулары үшін қана жалбарынамыз деп айтатын. Дәл соны бүгінгі күні де көп құдайшылық жасап әулиелерден аруақтардан сұрап жүрген адамдар да істеп жатыр. Бірақ Аллах тағала олардың бұндай дәлелдерін теріске шығарды. Және шапағаттың иесі Аллах тағала ғана болғандықтан, шапағатты солардан емес, Аллахтың өзінен ғана сұрау керек. Және әлде біреудің Аллахтың алдында шапағатшы болу үшін бұған Аллахтың рұқсаты керек. Сондай-ақ Аллах тағала кімге шапағат жасалса, соған разы болу керек. Және кім шапағат жасаса, соған разы болу керек. Субханак Аллахумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илайк.